Ассаламу алейкум. Хурмет көрмен, эфирде басты тақырып бағдарламасы, және оны жүргізуші Ербот Мухаммеджан. Сонымен, Қазақстан Республикасы Ұлттық Банк 2018 жылға арналған инфляция деңгейін бекітті. Бүгін бұл туралы бүгін үкіметтің селекторлық режимдегі отырысында Қазақстан Республикасы Ұлттық Банк төрағасы Данияр Ақышев мәлім етті. Және сол жерде бірнеше пікірлер де айтылды. Экономика, ұлттық экономика министрі де осыған қатысты өзінің пікірін білдірді. Дәл сол тақырыпты бүгін талқылау үшін қазір спикеріміз, екінші спикеріміз кешігіп кіріп жатыр. Экономикалық саясат институтының директоры Арсланбек Хайырбек мырза дәл қазір студияға міне келді, қазір отырады. Сонымен қатар Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігі макроэкономикалық талдау және болжамдау департаментінің бас сарапшысы Таухан Мерей мырза. Мерей мырза, енді әңгіме мынадан бастайық. Сіз қазір қысқаша айтып өт, жалпы айтып өтсеңіз, инфляцияның деңгейі қалай болып жатыр, жағдай қалай болып жатыр, жалпы министрдің айтқанын сәл таратып өтсеңіз. Қазіргі таңда вот міне ағымдағы жылдың басынан бері инфляциялық процестердің бәсеңдегені байқалып отыр. Қазіргі қыркүйек айында инфляция 3% құрады, жылдың басынан бері 4.2% құрады. Оның ішінде негізгі жалпы алғанда инфляция бәсеңдеп жатыр, бәсеңдеудің негізгі факторларының бірі бұл валюта нарығындағы жағдайдың тұрақтануы. Бірінші фактор, екіншісі нарықтың инфляциялық күтімдерінің төмен болуы. Үшінші фактор, бұл азық-түлік тауарларының негізгі түрлері бойынша өнім шығарылуының өсуі. Енді соның ішінде азық-түлік емес тауарлардың бағасы соңғы айларда өсе бастады, ақылы қызметтер мен тарифтердің бағасы орташа қарқынында өсуде. Енді осылайша азық-түлік тауарларының бағасы жылдың басынан бері 3.1% өсті, азық-түлік емес тауарларының бағасы 5.5% және ақылы қызметтердің бағасы 4.3% өсті. Одан басқа қандай өзгерістер болып жатыр? Мысалға енді нақты айту керек, соңғы қазір министрдің сөзін тауып алайын. Министр бір-екі мәселелерді айтты, осы азық-түлік бағасына байланысты. Шын айту керек, мына бір мәселе бар. Мысалы, ақылы қызметтер мен тарифтердің бағасы орташа қарқынмен өсуде дейді. Бірақ бізде дәл осы салада сұраныс бар негізі, дәл осы сала бойынша. Инфляцияның деңгейі қалай болады болашақта? Инфляцияның деңгейі біздің бағалауымыз бойынша жылдың соңына дейін Ұлттық банктің бекіткен 6-8% аралығынан аспайды. Осы бойынша үкімет барлық бағыттарда жұмыс істеп жатыр. Түсінікті. Енді қараңыз, Қайырбек мырза келді, бізде қонақта, қош келдіңіз Қайырбек мырза. Қуаныштымын келгеніңізге, танысып қойыңыздар бірден эфирдің үстіне. Енді қараңыз, Қайырбек мырза, мына бір мәселеде, мысалы, Ұлттық банк төрағасының пікірінше, ақшының пікірінше, үкімет ынталандыру фискалдық саясатын жүргізіп отыр. Енді бұл инфляцияның бір себебі ретінде көрсетілді. Сіздің пікіріңізді білгім келеді. Қайырлы кеш. Алдымен инфляцияның екі фактор болады дүниежүзілік тәжірибе. Біреу монетарлық регулятордың құзырына енетін, екінші монетарлық емес, былай айтқанда үкіметтің құзырына жататын саясаттан туындайтын. Біздің ойымызша соңғы 6-7 жылда Қазақстанда интервенционистік экономикалық саясат жүргізіліп жатыр. Бұндай саясатта яғни мемлекеттің жаппай араласуы экономикаға, содан кейін мемлекеттік сатып алу аясының ұлғаюы, және де мемлекеттік сатып алу екі критерий бойынша бізде дамып жатыр. Бірінші мемлекеттік сатып алу, екінші самұрық қазына әл-ауқаттық қор аясындағы мемлекеттік сатып алу. Былай айтқанда квазимемлекеттік сектордың ұлғаюы, сонымен қатар оларға мемлекеттік бюджет және ұлттық қордан соңғы 6 жылда, қателеспесем тіпті 9 жылда 34 миллиард доллар ақша құйылды. Яғни сіз айтып отырғаныңыз үкіметтің мемлекеттің экономикаға тікелей араласуы себебі ғой. Иә. Былай айтқанда қысқаша бұны интервенционистік экономикалық саясат. Бұл бірінші фактор. Бірінші фактор. Екінші фактор, соңғы 6 жылда бюджеттік экспансиялық саясат іске асырылып жатыр. Бұл не деген сөз? Соңғы 4-5 жылда номинал бойынша бюджеттің шығыстары 92% өсті бізде номинал бойынша. Бұл не деген сөз? Былайша айтқанда мемлекет жаңа бюджеттік саясаты, ол жай саясат емес қой, бюджеттің артында қыруар ақша жатыр. Қыруар аумалы төкпіл ақша, былайша айтқанда поток дейді ғой ақшаны, былайша айтқанда
Демек, менің ойымша, бұл жерде бізде, егер Қазақстанда инфляция 100% десек, оның 30%, 35%-ы ұлттық банктың құзыретіндегі инфляция, соның саясатынан туындайтын, ал қалған 60%-ы тікелей үкіметтің саясатынан туындайтын процестер. Енді қараңызшы, мысалға, пікіріңіз бар ма, бұған қатысты айтатын, ойыңыз бар ма? Бұған қатысты айтар ойым бар. Біріншіден, инфляция енді Қайырбек Мырзан айтып бойынша жаңағы ұлттық банкқа қатысты 30%, қалғаны мемлекет, үкіметтің жұмысы деп. Қазақстан бұл ашық экономика. Экономикасы ашық. Бұл басқа елдермен алыс-беріс, барыс-келіске жаңағы байланысты. Көп нәрсені біз егер жабық экономика болсақ, онда бұлай айтуға болар еді. Вот анау ұлттық банк, мынау жаңағы үкімет деп. Бұл сыртқы мен сауда жасалады, экспорт, импорт, соның барлығының әсері осыған әсер етеді. Сонымен қатар, қазір ұлттық банк 2015 жылдан бастап инфляцияны таргеттеу саясатына өтті. Инфляциялық таргеттеу саясатының нәтижесінде теңге бағамы әлсіреп, біздің жаңағы теңге құнсыздана бастады. Соның есесінен 2015 жылдың соңынан 2016 жыл бойы баға өсе бастады. Одан кейін қайтадан уже төмендей бастады. Сол себепті тек қана ұлттық бұл жерде жаңағы былай бөліп айта алмайсыз, сондықтан бұл ішкі сыртқы саясат. Иә, ішкі сыртқы екі жақты себептер болады. Әріптесім бір өзекті мәселені айтпай кеткен тәрізді. Қандай өзекті мәселе? Егер қателеспесем, 2017 жылдан бастап экономика министрлігі мына бізде экономикалық бағаны реттеуде екі инструменті болған. Монополдық, табиғи монополия, сосын доминанттар деген бар. Былайша айтқанда, елбасының жолдауы аясында 2017 жылдан бастап нарықта 35% және одан жоғары үлес салмағы бар тауар нарықтар бар ғой. Содан көбінен экономика бас тартты мемлекет. Былайша айтқанда, бұл не деген сөз? Былайша айтқанда, 35% және одан да жоғары жаңағы кейбір өнімдер, осындай пайыз үлес салмағы бар кәсіпорындар еркін арықтандыру дейді ғой, либерализацияға көшті. Әрине, олар бірден қатты көтермесе де, әлсін-әлсін ептеп-ептеп бағаны көтере бастайды. Мынау халықаралық тәжірибе зерттеулер бойынша, егер кез келген кәсіпорын бағасын, баға құнын, бағасын былайша айтқанда өнімнің 1% өсірсе, ол 13% табыс алып тұрады екен. Ал егер басқа шығындар бар ғой жаңа, оларды азайтып отса, табыс 5-6% өседі. Демек, бағаны өсіру кәсіпорындардың ең былайша айтқанда альтернативасы жоқ, соңғы былайша айтқанда байудың, дамудың бір көзі. Жаңа ғана мен жаңалықты оқып отырған кезде мынандай бір пікірді айтты. Бұл бұрынғы ректор, мына Нарқозының қателеспесем, сарапшы, мына қаржыгер белгілі Кшиштоф Рыбинский мынандай мәлімдеме пікірін айтты. Халықтың ұлттық валютаға деген сенімі жыл сайын төмендеп барады. Инфляция 10%-ке жақынырақ болғанда халықтың сенімін көтеру қиын. Сондықтан ұлттық банк инфляцияны төмендетуге жұмыс істеп, экономиканы әртараптандыру стратегиясы тезірек жүргізілу керек дейді қаржыгер. Айтарларыңыз бар ма осыған қатысты пікірге? Себебі бұл жерде бұл да маңызды сияқты. Өзіңіз қараңыз, соңғы уақытта қазір төмендеп бара жатыр, шынын айту керек. Соңғы долларды сатып алған тамыз айындағы статистиканы қарасаңыз да байқауға болады да, бұл жерде бірақ тұрады, біз тұрамыз да блогерлер, жаңағы қалай деп отыр, халықты кінәлай алмаймыз бұл жерде, немесе тірілетірейді. Бұл реалды жағдай қазіргі таңда долларға деген керісінше сенімнің көбейіп, теңгеге деген сенімнің азайып бара жатқандығы. Бұл жерде бір екі тезисті айтып кеткен іспеттес. Бірінші, бізде мына дайын тауарлар бар ғой, тұтынатын халық. Ішінара азық түлігінің жаңағы консерві, жаңағы былайшында өңделген, сосын тұтыну тауарларының шамамен 30-40% импорттан алып бөлінеді бізде, тасылынады. Демек, импорттық операция болғанда жаңағы төлем баланс дейді, платежный баланста. Біз есепшот бәрібір валютамен неғыламыз. Егер жаңағы импорттаған кәсіпорын, импорттаған кәсіпкер оны валютаға алып бізде, ішке оны теңгеге ауыстырып, сол валюта құнымен алынған тауарды іште, сол валюта бағамына сәйкес іште сатуға мәжбүр. Өйткен ол шығынға сатпайды ғой. Иә, дұрыс. Сол себептен осы тұста ұлттық валюта, былайша айтқанда регулятордың ақша жаңағы валюта бағам саясаты тұрақты болған жөн еді. Өкінішке орай, биыл жаңағы былайша айтқанда еркін бағам
жүйесіне көшкеннен кейін бізде валюта бағамының тұрақсыздығы байқалды, былайсына волатильдік өзгерістер болды, процестер. Соған байланысты жаңағы айтып атырық қой, күтілу, ажидание дейді ғой, населені, жаңағы халықтың күтілуі, менімше соған байланысты біресе былай болды бағам, біресе төмен жоғары болды. Сол себептен де кейбір жаңа импортталатын тавардың сатушылары, былайша айтқанда осы ұлттық банк төрағасының болжамы бойынша тұжырымына сәйкес іс-қимыл жасады деп айтуға болады. Енді бір мәселені түсінуіміз керек сияқты, осы жерде келесі бір мәселе бар, мысалға бағаны тұрақтандыру. Маған қызық, әрине бұл сіздің компетенцияңызға жатпайтын түсінемін бір жағынан, бірақ сонда да ойыңызды білгім келеді, бұл жерде министрліктің атынан айтпасаңыз да болады. Осы үкімет мысалы бағаны тұрақтандыруда қандай логикаға сүйеніп жасайды? Қандай нақты бір заңнамаға сүйенеді бағаны тұрақтандыру бойынша? Немесе антимонополиялық комитет, агенттік комитет, қазір қателеспесем, осының ұстанымдарын ұстайды ма? Яғни қандай да бір заңдылыққа сүйенеді ма? Министрлік жалпы жаңағы бағаны бұл тұрақтандыруда бағаны министрлік реттеуден, жалпы үкімет бағаны реттеуден өзін босатты. Себебі өйткені бұл мысалы кәсіпкерлер мемлекет бағаны бір шекті жерін қойып қойса, мысалы кәсіпкерлер өз жаңа қызметін атқарған кезде олардың басты мақсаты пайда табу. Пайда табу және мысалы өздерінің негізгі қорларын, олардың барлығын жаңартып отыру керек. Ол үшін оларға қаржы керек. Егер мемлекет олардың жаңағы бағасын шектеп қоятын болса, оларға түсетін табыс та азаяды. Сол себепті олардың негізгі факторларын жаңарту жұмыстары да, үкімет елге берілетін қызметтің сапасында да төмендейді сол себепті. Сондықтан үкімет барлық жаңағы бағаларды нарықтың өзіне берді. Нарықтағы бәсекелестік арқылы ол бағалар өзінің жаңағы тең жаңағы несін табу керек. Түсінікті. Сіз мысалға мына бір мәселе айтасыз, Қайырбек мырза, осы арқашан айтасыз, үкімет экономикаға көп араласады деп келтіресіз, соның әсерінен бізде минустар болып жатыр деп пікіріңізді білдіресіз. Енді менде сұрақ, мысалға айтып отыр, министрліктің өкілі айтып отыр, яғни бізде көп араласпау қажет, араласпайды деп келтіріп отыр, яғни бас тартты деп отырсыз, дұрыс па? Бағаны әсіресе тұрақтандыруда. Ойыңыз білім келеді, бағаны тұрақтандыруда қандай саясат ұстану керек, қандай шешу жолы бар мысалға енді нақты? Егер министрлікке ұсыну керек болса. Әріптесім түзетіп кетейін, барлық тауардан бас тартқан жоқ мемлекет. Мысалы, әлеуметтік маңызы бар тауар. Бензиннің өзін жібере салды. Әлеуметтік маңызы бар тауарлар, мысалы, нан, тағы басқа сияқты, әлі реттеу қалып тұр. Ал жаңағы... Ол маңызды деп ойлайсыз ба, реттеу қалды? Мысал ретінде айтамын, жалпы. Енді әрине... Меніңше маңызы сияқты, реттеу қалдыру. Мәселе мен мемлекет дегенде, ол мемлекеттік тікелей экономика қатысу емес. Бұл жерде жаңа квазимемлекеттік кәсіпорындар бар ғой. Солардың экономикада соларды айтып отырым. Мысалы, соңғы есептер бойынша ұлттық банк депозитінде, мысалы, демесе коммерциялық банк депозиттерінде біздің ұлттық квазимемлекеттік секторлар 5,10 триллион теңге депозитті ақша ұстап отыр, мысалы. Қараңыз. Бұл не үшін? Былайша айтқанда. Бір жағынан әрине жаңағы... Президенттің өзі қазір айтып жатыр ғой, квазимемлекеттік компаниялардың барлығын қысқасы жіберуіміз керек деп жатыр. Былайша айтқанда, бұлар 5,10 триллион депозитте болса, бұларға жұмыс істемеуге болады. Өйткені жыл сайын депозиттен түсетін табысты жаңағы кәсіпорындар жалақы, тағы да аренда шығындарын алып шығаруға болады. Былайша айтқанда, бұл қордаланып қалған экономикалық айналымға ықпалы аз, сондай бір процесс пайда болды бізде. Мен осыны айтқым келіп отыр. Ал олар тек қана жаңағы мемлекеттің ақшасын алып депозиттік талон ұстап отқан жоқ, сонымен қатар экономикалық қызметтік түрлер бар. Соларға да әлсін-әлсін араласып отыр. Мысалы, неде бар? Евразияның ықпалын айта аламыз ба дәл осы жерде? Евразия бар ықпалы, бірақ бұл жерде енді қалай айтсам, бұл жерде жасырын ықпалды айта кеткен жөн. Мына біздің институттық зерттеу бойынша білім экономика министрлігі біледі ме? Өкінішке орай кішкене вице-министр келген жөнеді. Жоқ, ол түсінді, жарайды. Айта беріңіз. Мысалы, 14-15 жылдар біздің зерттеуі бойынша Ресейдің мына шекаралас кейбі кәсіпорындардың өнімдері Ресейден көрі, Ресей нарығында, өз нарығынан көрі бағалары
Қазақстанда арзан болып шықты. Неге? Неге? Қалай өлес? Неге олай болу мүмкін? Қалай сұрағыңызды қайдылыз? Қазақстан. Мысалға, Ресейдің нарығындағы, Ресейдің өзінің өнімі Қазақстанда арзан болып шығып отырды. Бұл қалай сонда? Әдей біздегі инфляцияның жағдайын туғызу ма, әлде қалай? Ондай ақпаратты мен... Мінекі, экономика министрлігі білмей тұр, экономика министрлігі мұндай ақпарат түспей тұр. Ебек, экономика министрлігі ден қоя алмай тұр. Жоқ, бұл кісінің енді компетенциясына келмейді. Бұл кісі біраз макроэкономикалық. Сондықтан сіз пікіріңізді білейінші енді. 2014-15 жылдары, мысалы, біздің 7 облыста шекаралас Ресеймен кейбір азық-түлік және дайын тауарлар ғой тұтынатын тауарлардың бағалары Ресейдің өнімді өндірілген. Ресейдің нарығынан көріп, бізде арзан болып шықты. Бұл үш қортында үш салдарды айтуға болады. Бірінші, Қазақстанға демпинг пен бағаны еткізу деген сөз бұл. Демпинг. Екінші, Қазақстанға және Ресей кейбір өңірлі федеративтік республикалар бар, облыстар немесе, соларда жасырын субсидия бар деген сөз. Екі. Үшінші, мына қазақстандық әріптестерін, қазақстандық конкуренттерін былайша айтқанда нарықтан ығыстыру мақсатында бұл арнайы спецоперация жасалған. Экономикалық арнаулы операция деп түсінемін. Осы айтайын. Түсінікті. Енді бұған қатысты бір экономика министрлігі жалпы алдағы уақытта ескерістер деген ойдам, өйткені маңызды ақпаратты айтып отыр әріптесіміз. Енді келесі бір өсуіне бірнеше фактордың бірі мысалға айтқан ол азық-түлікке жатпайтын тауарларды келтіріп отыр. Мысалға осыған қатысты ұлттық банктің саясаты қалай жүру керек бұған қатысты? Әлде бұл тағы да ұлттық экономика министрлігіне келіп тіреледі ме? Азық-түлікке жатпайтын тауарлар. Азық-түлікке жатпайтын тауарлардың өсуінің себебі бұл мысалы Қазақстан өзінің жалпы импортының 30% 30 емес, 40% шамалысын Ресейден алады. Ол себебі сол. Ресейден бағаның қымбат келуіне байланысты, ол бізге тікелей әсер етеді. Сондықтан сол азық-түлік емес тауарларының бағасының негізгі өсуінің себебі сол. Содан кейін, бұл жаңағы алдында айтып өттім, бұл теңгенің айырбас бағамы. Теңгенің айырбас бағамының әлсіреуіне байланысты шетелден келетін тауарлардың бізге қымбат келуі. Сол азық-түлік емес бағаларының өсуіне. Бұл рас нәрсе бір жағынан. Мен бағана өзіңізге хабарласқан кезде ескерткен болатын. Мысалға, бізде бір телефон алатын болса, ол шетелден келген телефон болатын болса, ұялы байланыс телефон. Сәйкесінше, егер де доллардың курсы, теңгенің курсы өзгеретін болса, ол автомат түрде кәсіпкер бағаны өсіреді. Және бұл бүкіл нарыққа әсерін тигізеді. Енді бұл жерде біз неге акцент қоюымыз керек? Енді қайта-қайта сол доллар мен теңге басқаға мән беріп отырамыз ба? Мен ойымша, бірақ бұл жерде сөз бар, ол ұлттық өндірісті дамыту. Басқа жол жоқ сияқты болып көрініп тұрады маған. Дұрыс айтасыз, ұлттық өндірісті дамыту, сосын экспорт мәселесі, яғни шикізаттық емес секторды қолдау. Бірақ өкінішке орай, мен тағы айта кетейін, жаңа салық кодексі қазір талқыланып жатыр. Талқыланып жатыр, иә. Мен жобасын көрдім, өкінішке орай, мына экспортшылар бар ғой, солардың қосымша құн салығын қайтару мәселесінде шикізат пен шикізаттық емес экспортшылар тағы да бір құқықтық деңгейге қалып отыр өкінішке орай. Бұрын мен өзім тағы да қайталаймын, өзім ойымды. Менің ойымша шикізат шығаратын экспортшыларға қосымша құнды толығымен қайтармау керек. Ішінара дифференциалық түрде шетел мемлекеттер іспеттес, керісінше, яғни өндіріс шығаратын экспортшылар қолдау керек. Түсінікті. Көп рахмет. Мерей Мырза, Қайырбек Мырза, алда да бұл тақырып талқылаймыз деген ойдамын, өте маңыз тақырып, құрметті көрермен. Енді біз мүмкіндігінше бүгін анау кінәлі, мынау кінәлі деп талқылаған жоқ, біз себептеріңіз дедік, және шешу жолын ұсындық. Мүмкіндігінше дұрыс қабылдайсыздар деген ойдамын, ертеңгіден сәттілік бізбен бірге болсын.